16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді ағайын. Мен дәл қазір қасиетті Мекке қаласындағы ең үлкен құлшылықтардың бірі саналатын тас ату аймағында тұрмын. Бұл жерде тәруия күндері аралығында 3 күн бойы қажылар шайтанға тас ату амалын жасайды. Яғни дәл осындай ақабаларға тас лақтырады. Әр қайсы ақабаға 7-7 тастан лақтырады. Бұл дәстүр, бұл сүннет, бұл құлшылық сонау пайғамбарлардың атасы саналатын Ибраһим пайғамбардың дәуірінен бері қарай келе жатады. Шайтанға тас ату амалы. Неге шайтанға тас ату амалы деп аталды? Өйткені Ибраһим пайғамбар Аллаһ тағаланың ең сүйікті пайғамбарларының бірі болды. Және қартайған шағына дейін өз қанынан бала сүйе алмайды. Қартайған шағында Аллаһ тағалаға дұға жасап жүріп бір перзентті нәсіп етеді. Ол перзенттің аты Исмаил деп аталды. Сол Исмаил ер жетіп, көзге көрініп, ер азамат бола бастаған шағында Аллаһ тағаладан Ибраһим пайғамбарға уахи түседі. Сол уахида өзінің жар дегенде жалғыз ұлы, көз қуанышы, қартайған шағындағы оның қамқоршысы болатын өз қанынан тараған Исмаилды құрбандыққа шалу бұйырылады. Аллаһ тағала өзінің сүйікті пайғамбарын сынау мақсатында, өзінің Аллаға деген сенімін білу мақсатында дәл осындай сынақ жіберген еді. Сол уахиді орындау мақсатында Ибраһим пайғамбар ұлын ертіп келе жатқан кезде шайтан азғырады. Міне сол кезде үлкен мүмкіндік еді шайтанға Ибраһим пайғамбарды жолынан қайтару үшін. Сол кезде Ибраһим пайғамбарға шайтан келіп, «Әй, сен Алланың сүйікті пайғамбарысың ғой, Алладан сұрасаңшы, сенің жар дегенде жалғыз балаң, қартайғанда көрген осы жалғыз қуанышың, көз сүйінішің ғой, сен Аллаңа жалынсаң мүмкін уақиын қайтарар» деп түрлі жолдармен азғыра бастаған кезде Ибраһим пайғамбар жерден 7 тасты алып, шайтанды кет лағынет шайтан, мен Раббымның жолында, оның бұйрығын орындау жолында еш қайтпаймын, райымнан қайтпаймын деп шайтанға 7 тасты бисмиллахи Аллаху акбар, Аллаху акбар деп 7 тасты атып қуып жібереді. Алланың ең сүйікті пайғамбары болған пайғамбарлардың атасы Ибраһим алейхиссаламды азғыра алмағаннан кейін шайтан осы жерде оның жұбайы Ажар анамызды азғырмақшы болады. Әрине Алланың сүйікті пайғамбарын азғыра алмағаннан кейін шайтан оның әйелін азғыру оңай деп түсінеді. Өйткені әйелдің ананың бала десе жүрегі емешегі езілетіні ақиқат. Шайтан осы жерден Ажар анамызды азғырмақшы болып келеді. «Әй Ажар, ол ұл екеуіңе ортақ емес пе? Ол сенің де ұлың емес пе? Исмаилды қорғап қал, Исмаилды өлімнен алып қал, оған Ибраһимге айт, Раббысынан сұрасын, дұға етсін, ұлын алып қалсын» деп әдейі аздырады. Ал Ибраһим алейхиссаламның ең сүйікті пайғамбар екеніне шын жүрегімен сенетін Ажар анамыз тәуекел етіп, «Әй шайтан, сен де мені азғыра алмайсың, саған Алланың лағынеті болсын, Ибраһим Алланың айтқанын әмірін орындайды» деп осы жерден 7 тас алып шайтанға қарай лақтырады. Шайтанның бұл жерде де жолы болмай, Ажар анамызды аздыра алмайды. Қажылыққа келген қажылар Ибраһим алейхиссаламның сүннеті бойынша бірінші ақабада шайтанға 7 тас асса, осы жерде де сол сүннетті жалғастырып Ибраһим алейхиссаламның сүннетін орындап шайтанға тас атады. Алланың сүйікті пайғамбары Ибраһимді және оның жары Ажарды азғыра алмаған шайтан енді Исмаилге келеді. Исмаил жас қашадай бала, сенің өмірің алда, сен қышыңнан қиылғалы тұрсың, сені әкең құрбандыққа шалғалы бара жатыр деп түрлі сөздерді айтып, жүректі елжіретін сөздерді айтып шайтан енді Исмаилді азғыра бастайды. Иманына берік бала оның айтқанына көнбейді, әкесінің Аллаға деген сенімінің қаншалықты берік екенін біледі. Міне сондықтан да Исмаил де шайтанды 7 тас атып
қуып жібереді. Шайтанды қуып жібергеннен кейін Аллах тағала Исмаилды ертіп төбеге шығып, Алланың разылығын қалап, өзінің сүйікті жар деген жалғыз баласын құрбандыққа шалуға бел шешеді. Е, әке, мені құрбандыққа шалған кезде менің жаным қиналмасын десеңіз, менің аяқ қолымды байлап, бір тартқаннан осып түсіңіз дейді. Бірақ оның дегені болмайды. Ибраһим пайғамбар пышағын қанша қайрап алып, Исмаилды құрбандыққа шалайын десе де пышақ өтпей қояды. Тартады, үш тартады, өтпейді. Сол кезде Аллах тағала Ибраһим пайғамбардың иманының берік екенін біліп, көктен Жебірейіл періште арқылы үлкен көк қошқар түсіреді. Содан бастап құрбандық шалу және тас ату рәсімі Ибраһим пайғамбардан бері қарай жалғасып келе жатқан бізге ұлы құлшылық сүннет амалы болып саналады. Қажылар Мина жазығында 3 күн түнейді. Міне сол 3 күн түнеген кезде осы әр қайсы жамаратқа 7-7 тасты бір-бірден атып шығады. Негізгі сүннет амалы бойынша Мина шатырлары оң жағымызда, ал Мекке қаласы Әл-Харам мешіті сол жағымызда болу керек. Қазіргі таңда ол сүннетті толықтай орындауға кейде мүмкіндік бола бермейді. Адамдардың көптігінен жамараттың арғы бетіне де, бергі бетіне де шығып қажылар тас атады. Ал тас атып болғаннан кейінгі кез дұғалар қабыл болатын кез. Бұл 7 тасты ата салдым болды деген сөз емес. Сол 7 тасты лақтыру арқылы пайғамбардың сүннетін орындаймыз және Аллаға деген иманымызды қуаттаймыз. Сондай-ақ сол тасты лақтыру арқылы шайтанға жау екенімізді білдіреміз. Әрі үлкен ұлы құлшылықты орындаймыз. Ал сол ұлы құлшылықты орындай отырып жанымызға не керек? Соның барлығын сұраймыз. Пайғамбарымыз бұл жерде дұға жасаған кезде тіптен Бақара сүресі оқылып болатындай уақытқа дейін аса көп уақыт дұға жасап тұрады екен. Себебі бұл жерде дұғалар қайтарылмайды, қабыл болады. Жаңа айтқанымыздай, көріп білгеніміздей, жамаратты тас ату рәсімі тікелей шайтанды таспен ұру емес, ол Аллах парыз еткен қажылықтағы құлшылықтың бір сипаты. Яғни Ибраһим алейхиссаламның сүннетімен, амалымен шайтанды жазалау. Және әр жамарат ақабаға тас атып болғаннан кейін дұға жасалады. Екі жамаратқа тас атылған кездегі жасалатын дұғалар ол дұғалардың қабыл болатын жері. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тас атып болғаннан кейін Бақара сүресі оқылатындай уақыт аралығында дұға жасап тұрады екен. Шынымен де қажылықты аңсап келген бауырларымыз дұғаларын жасады. Иншалла сол дұғалар қабыл болса екен деп тілейміз. Қажылық қабыл болса екен деп тілейміз. Елімізден келген барлық қажылардың, әлемнен келген барлық қажылардың біреуінің қажылығы қабыл болатын болса, иншалла дұғалардың қабыл болатыны елімізге үлкен олжа болатыны анық. Ал қазіргі таңда барша қажылар өздерінің Мина шатырларындағы жамаратқа тас ату рәсімдерін орындап болды. Енді қонақ үйлеріне жайғасады. Меккеден шығатын кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккеден тауап құшлығын жасамай қайтпаңдар деген. Енді тауап жасап болғаннан кейін елдеріне қайтады. Биыл қажылық ойдағыдай өтті деген ойдамыз. Иншалла Алла елімізге тыныштық, береке, бірлік берсін дейміз.